Төтенше жағдай кезінде берілген 42500 теңге әлеуметтік төлемге өтініштерді қайта қарау алгоритмі қарастырылды. Жалпы ел бойынша 11 мамырға дейін оны алуға 8 миллион адам өтініш білдірген, оның 4,5 миллионына төлем тағайындалды. 42500 теңгеге осы жолы кімдер өтініш бере алады? Тілшіміз айтсын. Павлодар облысында 6 наурыздан 11 мамырға дейін 170 мыңнан астам азамат 42500 теңге көлемінде көмекке ие болған. Әлеуметтік төлемнің бұл түрі төтенше жағдай кезінде еңбек демалысына шыққандар мен жұмыссыз қалғандарға тағайындалуы тиіс болды. Осы уақытта көмекті бірде бір рет ала алмағандар тағы өтініш бере алады. Бұл жаңадан берілген өтініштер емес. Осы төтенше жағдай кезінде берілген өтініштер бойынша төлемақы берілмеген азаматтарға қайтан қарастырылады. Төтенше жағдай бізге екі кезеңге бөлінді ғой. Сол екі кезең ішінде екі рет берілді. Ал екі кезең ішінде бір ретте алмаған азаматтар қайта қарастыруға болады. Сонымен қатар облысымызда 3700-ден астам отбасы атаулы әлеуметтік көмек алады. Кепілдендірілген әлеуметтік пакетте беріліп жатыр. Ал карантин кезінде азық-түлік жиынтығын алуға 5500 теңгеден 30 мыңнан астам адамға ұсынылды. Төтенше жағдай кезінде 5567 теңге көлемінде азық-түлік тұрмыстық жиынтықпен қамтамасыз етуге қаражат бөлінді. Бұндай қаражатты 38258 әлеуметтік осал санаттағы азаматтарға берілді. Айта кетейік, азық-түлік жиынтығымен қамтуға облыста 450 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалған. Қазіргі таңда қаржының барлығы толығымен игерілді. Самал Қалиқызы, Анатолий Класин, Ертіс ақпарат.